Assalomu alaykum, vaqt sharafingiz muborak bo'lsin. Bugungi yayinimizning asos mavzusi milliy san'atimizdir. Эн аз ве эн чох огренілген салары, инкишаф эту в хусусиетлері, ве шындеки алы ве вазиетедер. Ве бу мевзуны музакер етмек ічун студиямызға бүгін белі санатшы нас Черкезова Эльмира ханымны давет еттік. Эльмира ханым, хош келдіңіз. Сау ол. Милли санатымыз дедік, енді сіз милли санатын эранге саасына назар ташларақ, насыл қиымет кесер едіңіз? Демек, эн аз ве эн чох огренілген салары бұл санатымыздың шындеке вақытта, ве асылында шындеке алы вазиеті? Милли санат ақында лаф ашылса, бірінжіден, мен бұта сфери санатнен оғырашқан едім бір чоқ илдан берлі. Ончын чоқсу бұта сфери санат ақында әтма ма келіші демем үлкін. Та сфери санатымыз бұле яқшы 30 илын ішінде бұле инкишаф еткені бұле көрле, белле чоқ адам бізде енді бұ милли санатымыздың, милли санатқа чоқ құлақ кеселер, сергілерге баралар, бұле әште енді аннама башлайлар. Біздің пек зенгин милли санатымыз бұта сфери санатын алғанда. Бу нағышчылык, куюмчылык, сону токучулук илакре-илакре. Упек пек уле зенгин, эвелезелден үч асырын ичинде буле пек юксек севиеге көтөрүлген эди. Биз ким болганыбызын бу биздин сергилерде эң жакшы образцы деген киби нетилген нелерге баксак, мүлкүн аннамага вдумчивый зритель. Мен бір язычын яшлығында оқыған едім. Бұл мужчина и женщина, ну, плакали, смотря на произведение искусства. Уне демек, что бұл адамлар, бұл бірді бір ресамын севиесіне көтерілді. Ухада оны аннап, дуйгулары уле бір зенгин, онын бір, оннен бір сырада олмаға енді мүлкін деме мүлкін. Бе тесірленелер. Тесірленелер. Ончын балларын балалықтан керек огретмеге, көстермеге, аннатмаға, сергілерге алып барып, аннатып, білдірмеге керек, мұтлақ. Сонуны іч дуйгусы бұле бір, не терен олар зенгин олачак уле. Эльмира ханым, сиздин шахси мирагыңыз, бу санатка болгон мирагыңыз насыл башланды? Чүнкү билемиз ки сиз ал-азырда эм тасвирий санат, эм амилий санат боюнча мутахассиссыз. Башындан бу Курантада башланды. Куранта биле бир среда. Муит. Муит, муит ола. Мен бала олғанда, бір білмейм, 5-6 сыныфта белкім оқығанда, рахметлі анам кірген еді бір терен түсте қырмызы, мына бұл бордовый дегесін. Уле вот қапыдан кірген кебе мен шашып қалдым. Насыл бұл түс, оның бет сумасына ұқада келіше, оның нелерін уле ача бүттін, оның гүзеллігін, іште бұле шашып қалған едім. Бұл түс дегенде, түске бұле мұхайтлық нен бақма башылайсын. Сон бабам масаллар, өзен баш ләтфелер, нелерін чоқайта еді. Бұле сон анам күйін жин репродукцияларын кетіре еді евге. Бұле яваш-яваш менде сынып-сынып бұле бір дуйгулар пейда болды. Сон іште бұле поэзиянен чоқ нете едім, іште ұрыша едім. Ташкентте, Ташкентский театрально-художественный институт, бұл іште санат шынас бөлігіне анда кірген едім, анда оны бітіріп, бұле сон үшінші курстан біздің милли санат нас екендір деп, мен пек өле жанланып, нетіп, мен
істедім, оны білмеге, өгренмеге. Евде де бар еді, қартанам марамасы, мен оны көредім. Битамын өзен баш тарафтан, іште сойларым, ондан қалған еді, епшілік құшақ. Сонды үйләқре, үйләқре өле іште өгренесін, көресін, ақықаттан да пекі өле, гузель художественный, высокохудожественный изделие олса, умытлақсы саға уле бір дуйғылар бере, тұрышасын, огренесын, тұрышасын уле тапып, да, да чоқ білмеге. Насыл еді, біздің мен кемім деп, өзі-өзіме сұрасам, бетті мен кемім деп, біздің санатымыз, мәдениетіміз нас еді, не еді. Уле мерақлы уле яшайыш бұле. Нелер япсан, адым-адым өгренме тұршысан. Мені бұй істегім чоқ балабан олған үшін бұле бір адамлар рас келеді маға. Яшлығымда, институт оқығанда, Амет Устаев женгтен әвел ән белі рессам еді. Мен мектіп яздым, сон жевабын алдым, сон у фоторесімлер үверді екінші мектібінің ішіне қойды. У бірінші мен көрген бұ тасфери санатын, іште бұ ренкли санат, живопис тарафын алсақ, Жанғазы Шерфединовың портреті. Мына өле бір лав бар, абу отырған ерден турасын, яды подскакиваешь, шашып қалдым. Мен өле бір ақыл мұжына келмейді. Мына сабу художественный тарафта өле бір Юксек севиеде япылған портрет, уда повтор еді. Сон уле язышып, мектіплешіп, нетейдік, біз қонушайдық. Сон біз мен Чимкентке барған едім, анда таныш олдық, чоқ қоныштық, сону маға мұсафырлікке келген еді. Чоқ-чоқ шелер айта біледі маға бұл. Насыл бізде санатымыз, мәдениетіміз женгтен әвел олғанына чоқ шиянын атқан еді. Башқа рессамлар ақында чоқ анын атқан еді. Сон Ташкентте Кәзім Әминов яшай еді. У мен студент дәуірінде у белі рессам еді Өзбекстанда. Алушталы доғма, пек мераметлі, пек табиатлы, пек істедатлы рессам. Он сергілерге барып, он иджадынен чоқ танышайдым, қонышай, сонынен да барып таныш олдым өзім. Он үшін яшыларға не істейім айтмаға. Бірді бір мерақлы бір ши көрсеніз, ярын әбірі күн барарым, көрерім деп керек ме, менің фікерім. Керек бір кередем бармаға, таныш олмаға, білмеге, язып алма, сон у керек ола, мұтлақ сон огне чыға деген кебе. Я да бір гүзел бір шеге башланғыч ола білі, үлерідегі фаалиетке. Ве сон ондан сон дегер ресанларында көрішіп, яваш-яваш мәлімат топламаға башлағандырсыз? Башлаған едімі сон башқа ресанлар ақында мәлімат топлама. Сон бұ мәліматларын бірінші мұна бұ танышқан рессамларнен, ұсталарымызнен мен анда язып алғаным. Сон мұна яқында чыққан 140 тәне персоналі Қырым тата рессамлары, ұсталары, архитекторлары деген кітап чықты, справочник. Олар әпсі анда кірді. Бұ вақытна япылған іш. Амет Калафатовын япқан ішлерін чет мемлекетлерден келіп, Қырымға сатып алып кетеділер. Біздің милли санатымыз ұрбалар, қойымжылар япқан, іште бұле епші құшақлар, сырғалар, о Парижде нұмайыш әтілген еді, көстерілген еді. Анда үшінші ерін айылды, бүтін дүния сергісінде. О не вақыт еді? 25-ші сенесі. 1925-ші? 1925-ші сенесі. Біздің милли санатымызны
көстерген ве ачықлаған эн эсас чизгелер, яда хусусиетлер недір? Более чизгелер – благородство, соны более сдержанность в то же время. Бу топрахнен, бу япханышлернен, улар более бір гармония. Табиатнен. Табиатнен, более айын клик дуйгуларнен яшамақта еділер. Бу санатмызға баққанда, удуйла эвелезельден халган чудом Усейн Баданинский у нас ахлап музей мызды халдырган еді. У нас сайтыныз гармония, бу бирдемлик, табиатнен, этрафнен, орниклерде көрінгендер, ресімлерде, атахуымжылық олса, белке ичиндеке бу орнечиклерде. Мында доған культурамыз бар, санатымыз бар, и пек бүтін бізін милли санатымызда орнеклернен безетледі. Ончын бізін традиционный орнамент бар, оның да чоқ терен манасы маналар бар еді бізін орнеклерін. Анау орнеклерін ішіне бізде чоқ мана қойлайды. Ончын біз чоқ шибу мүлкінеді оқыған кебе білмеге. Бір мәлімат алмаға. Мәлімат алмаға. Ама бақыңыз, насыл мерақлы, шынды біз земане венесіл китапларыны ачарымыз, бөле санатшыл насыларнен, әлімлернен лафетіп, олардан өгренеміз о мәліматына. Ама әвел насыл еді айледе? Бір асыр әвел, екі асыр әвел. Яны анадан қызға, белгеде қартанадан торынға кечейді бұ мәлімат. Олар үшін бұ алышқанлық бір шейді ма? Бұле бір тарафтан үле еді, екінші тарафтан ұсталар бар еді. Біз енді оны айтып бердік. Бұл милли санат олған сон, санатымыздың әр несін өзі нелер ұсталар бар еді. Бұл орнек чызған орнаменталист айры бар еді. Мұна Айши Мамбетова 30 көйінден судақ регион. 30 көйде Айши Мамбетова келіп, нағышнен оғырашқан қадын қызлар, яш қызлар, маға мен бұле-бұле бір істегім бар, маға гүзел орнек керек папшыларым үсіне чіз маға деп, өле ұға келіп сұра еділер. Сон пек гүзел орнеклер ұс судақ тарафтаки өсімліклер ненен бағлы еді. Ама характер, орнекін характер бұттың Қырымда белледі бұле. Главный отличительный свойства деген кебе. Но и своеобразие кезлев тарафта ки орнегін мүлкінеді аннама бұ кезлев тарафта. Анда бұле чоқы бұле кипарислер өсмеген сон, анда өзі бұрле бір чізгілер бар еді айры. Орта елақта бірді бір өзі чізгілері асшық дұйла еді. Ана бұле Айши Мамбетовадан бір этнограф сұраған деді. Сіз қайдан аласыз бұл гүзел орнеклерін, бұл гүзел сізің ұнағышлаған ішлерінізде бұл мотивлерін сіз қайдан аласыз деп сұрағанда, ұл көстерді мұндан үйірек. Бұнен бұ гармонияда олса, сон гүзелші олады. И бұле бір пек терен бұле яқшым джевабын верді. Эльмира ханым, көреміз кем ұна? Шынды сіз мараманызны, сізін мараманызны алып келдіңіз бізге көстермек үшін. Бұлақта еке етіңіз, мирас оларақ сізге кімден қалды? Мұнда нелер тасвер етілген ве оның хұсиетлерін, бұ орнеклерін? Бұ мен ән севген марамаларымдан, нечін десеңіз, менім Гузаде Хартанамдан мұна маға бағышланған марама. Бұл марама бұле бақсан ұвақыт қадың қызыларға мүлкін әді аннамаға бұл ялы бойлы. Предположим, гемелер олай әді марамаларын іште мұна бұл түблерінде. Чүнкі деніз яқын. Яқын, кипарис бұле ұсловны. Бұле іште архитектурный мотивы белкімді.
Но были харалы биязлы. Асылында бұл әвелке асырларыны, заманларыны алсақ, сіз дайма бір фарқыны қайдеттесіңіз. Яне бұл есіл башлы қадынларының марамалары ве яш қызлар не тақа еділер? Олары марама денелейді бі ве оның ұзынлығы не қадар еді? Яш қызлар марама тақма еділер. Яш қызлар үч яшындан білмейм, енді фесичкілер кездіре еділер. Соны ахайға чыққанжес фырлантанин шербенті, фес фырланта шербенті у яш қызларға нетлейді. Узынлығы насыл еді? Узынлығы мұна бұ омыздан бірдірем аша. Ахайға чыққан сон қадынлар ште бұле марама. Бізде каноны бар еді, ұқада епсі. Традиция олған сон, әвел әзелден келіп чыққан, оның определенный мына бұл ұзынлығы ола жақыды. Зіліф неткен сон, бір кереден анна еділер, бұл апай енді ақайға чықты, мараманин, зіліфлерді ашы көрілсе, енді 100% бұл апайын қорынтасы бар, бұл енді ақайға чыққан. Бақалар бір кереден анна еділер, бұл апайым бұ еркекім бұ статусын бір кереден аңнайдылар. Сары почек, папуч аяқларына олса сары түсті, бұ енді зенген адамлардан. Соны бұле бір епішілі құшақ, он байрам күнлері кейледі чоқсы. Бұ епішілі құшақ күміштен олайды алтындан. Бүтін алтындан ясалайды. Сон бұл кеселер, нелер бұл пек гүзел, инжи нелернен нағыш, безетілген феслер, тепеліктен еші. Үлі эстетика тарафтан бізің ұрбалар ұрба, әм қадың, әм әркекін пек бұл благородный, зенгін. Унахада чоқ бақса, нұхада инже-инже чізгілерін көрейдін, чоқ шиянайдын бұ адам чүн. Он чүн бізде өле чоқ лаф етмейділер. Яне артқа чүсуалер еқ еді, баққанда малюмат алына, ве она көре енді инсанен бір сөбет. Она көре, инсанен қонушайдылер, әр тарафтан өле бір не еді. Бізің, сіз әпені занайсыз, білетсіз, біздің пек-пек бұле зенген музыкамыз. Бізде театр әрте пейді ауылған еді, ханларын деверінде. Бұл біздің нағышчыларымыз, құйымжылық десені, бұл сауытлар, ақайға чыға жақта комплект, мұна бұл бақырдан ясалған сауытлар керек еді. Бір комплект бұл, төшек нелер үште, әпсі комплектіне, нағышланған, гүзел. Безлерін алсақ, 105, 105, қол 5, сон сілне жек, әрші айры-айры. Чешітлері, чешітлерің айры-айры адлары? Адлары, нағыш санатындан, әнді шынды, қач техника белі, қач техника ақында малюмат бар, ве огренілді ма? 12 техника бар еді, 10 дәне шыны ұязылып қалды, насыл керек нетмеге. Әр техникан да 80-ге яқын швы ішінде, техникан ішінде. Мұна бұ татар ішлеме пек бұлі белі, пек үлі қиметлі, и үлі еңгіл техника дегіл. Оны чоқ керек огреніп, сон ішлеме бұлі. Білмірі ханым, асында фарқ етейді ма, мен намесал, нағышының айры бір чешіті, ялыңыз фесіні безеткенде құлана елер, ондан файдалана елер. Яда тек айры бір марама үйчін, яда бір айры антер үйчін. Әрші бұле өзі ері бар еді, айры. Келін нағышла еді кейуге үчкүр, құшақ үчкүр. Анда екі тарафлы татар ішлеменен керек еді нағышлама. Гүзел, анау нағышқа бұл терек
семейное древо. У бутинозу арзуларын, дуйгуларын не истей, а нау композицияга, бу учкурнусне, были бы... Кирсетеда костереда. Да, да, мысли формы деген киби. Ему ли бы назик-назик числер келештырып, что нагышла еды. Были и факт фик, были нелер, и шин озу манасы бар еды. И истеклеры бу, бутын что истеклерын у бу учкурн несне нагышлап костереды. Бирас әвел бергенім суалды, оның үчін нафиледе келеді. Яны, яшлығындан әнді бұ қадын-қызлар огренеді бұ мәліматына. Біршені нені темсілете, оның ярдымыне нені көстермек мүмкін өз арзу истеклеріні. Қартанасынданым, яғы бір тарафтан, но яқшы нағышламақ үшін, я тоқымақ үшін, баба нетеді бір ұстаны чағырып, парасын веріп, дер сала еді. Уле біздің белі мен мектіплеше едім Зулиха Бекирова, уле анатхан еді. Зулиха Бекирова бала олғанда, 12-13 яшына олғанда бабасы бұле бір ұстаны евге давет етіп, тез яны азырлап, сон деді, мен істер едім, менім қызым яқшы нағышласа, сон тоқытса, уға керек олажақы, не яваш-яваш азырлама сандыға жиыз, әрші бұле ақықаттан да не олажақ, балабан ұсталық нен яплажақ. Эльмира ханым, ренклерге келгенде, фархете едіма, мисал, қадын-қызның яшына көре, насыл ренкли ұрба кейлі еді? И фархлы етеді. Қырмызы түсте, енді ақайға чыханда, тойға келін антері қырмызы я гүлгүлі түсте олажақ. А енді ақайға чыхан сон, ен бұле қиметлі, ен севген түслерден бірі мор. Бұле бұ мор варым, варым бұ мор, мор деп, үле айтымларды бар еді. Пек севеділер бізде. Байрамларға, енді статусны апайлар, қатынлар мор түсте, сон терен қырмызы түсте, антерлерінісіне біле бір епшілі құшақлар кейледі. Хара түсте, хара ренкілі, ұрба қатынлар бізде ечки кеймеді. Еркеклерін штан, дейділер штан. Белким, ну, хара түсте, терен мау түсте, хаверенки түсте. Бен-бияз келмеді. И чурбасы, уле бір, уда бен-бияз дегеледі, утоқла еді лен. Эльмира ханым, шты милли санатпызыны алсақ, шындыге бүгінке күнде насыл саалар даз еді огренілді, веда насыл сааларға диққат айырмақ керек. Азжа огренілді, оның ақында даз еді мәлімат топламақ керек. Қырымда тережілік бұ пек-пек өле яқшы саасында еді. Папчылар, аяқаплар, шты башқа-башқа ренкілі, оның ішіндегі бөйнелерін секреті айтылмай еді. Уледі сақланып қалмады, біз оны ғайрыдан нетіп оламадық, пек язық. Бірінжіден мұна чөк іштеміз біз бұ музыкада бұ фундамент, бұ народная музыка, традиционная музыка деп айтыла. Яқшы бұле терен не музыка олса, традиционный. Сон уледі композиторлар пейда ола, музыкантлар пейда ола. Бұ тасфери санатта да біздің бұле пек яқшы нелеріміз бар, тамырларымыз бұл саасында. Шынкерек оларын топылап, бұл білгілерін әпсіна анатмаға. Ама бізде теоретиклер пек аз, пек аз язық. Яшларымыз бұй ішке қонушу нетіп, шты істекнен башласа, Янашса, Янашса,
біз өзіміздің гүзел санатымызын да да чөк көтерірміз, да да чөк ашықлармыз. Кележек несілерге мирас олып қалажақ. Чөк сау олыңыз, Эльмира ханым, субъетіміз үшін. Сізге мауфақиетлер тілейміз. Сау олыңыз. Керчектен мирақлы бір мевзуларын ашықладыңыз, ве әр санатымыздың әр саасына айыт олған чізгелерінді белгіледіңіз. Тешекерлер. Сайғылы сержелеріміз, бүгінгі яйынымыз сонына келді. Сауық не қалыңыз, көршімек үзіре.